Ал біз енді Димаштың шетелдік концертінде көбіне Қанат екеуміз жүреміз ғой. Қанаттың ұмытпайтын нәрсесі, Димаш сахнаға дәл міне шығайын деп тұрғанда, Димашты жаңа күтіп тұрады, мына жақта стадиондар кілең, бүкіл жаңағы тыңдармандары мыңдаған күтіп отырады, музыканттар сахнада дайын тұр. Соңғы жаңағы фанфары дейді, прожекторлар қосылып, Димаш міне сахнаға шығайын деп жатқан кезде, папасы оған сахнаның артында тұрып батасын береді. Ол міндетті түрде. Қазақ батаны өте қатты бағалаймыз. Батадан көп нәрсе күтеміз. Батамен ел көгереді дейміз, батамен жер көгереді дейміз. Алыс сапарға кетіп бара жатқан кезде міндетті түрде батасын алып сөйтіп кетеді. Барлық байқауларға, конкурстарға қатысқан кезде Димаш міндетті түрде бата алып кететін. Бибігүл апайдан батасын алды, Бибігүл Төлегеновадан. Арнайлап барып Асанәлі Ашымовты сәлем беріп, Асанәлі ағаға сол кісінің батасын алып кетті, мысалы. Маған ұнайтыны, Димаш қарияларды, үлкен кісілерді сыйлай алады, иә? Батасын алып, менің ойымша осындай табысқа жетіп жүр, иә? Әрине, әрине. Үлкен кісілердің ризалығын алып, батасын алса, адамның жол ашылады. Сондықтан міндетті түрде. Ал үлкен кісілерді сыйлай алу, ол біздің жалпы қазақтың қанында бар нәрсе. Біздің өзіміз, мысалға, сен өзіңде ата-анаңмен күніге қанша рет хабарласып қоясың. Мен де күніге жаңа анаммен сөйлесемін. Үйде үлкен анамыз бар, сол кісінің батасын аламыз. Әрбір біздің үйде бір өте әдемі дәстүр болды. Менің атам, Қанаттың папасы, қазір ол кісі дүниеден өтіп кетті, бірақ 3 мезгіл таңертеңгісін, түсте, кешке тамақ ішеміз ғой, 3 мезгіл бойы маған рахмет айтатын. Тамақ ішіп болғаннан кейін рахмет айтып батасын беретін. Ол деген қазақтың бір дастарханының үлкен мәдениеті деп санаймын. Қазір енді папамыз жоқ, мамамыз бар, үйде міндетті түрде таңертең батасын береді, рахметін айтып, түсте сол кісінің батасын аламыз, ас қайырып, кешкісін сол кісінің ас қайырып батасын аламыз. Бұл міне үлкен қазақы мәдениет. Жалпы қазақтың керемет бір үлкен философияға толы дәстүр деп санаймын. Сондықтан батаның орны бөлек. Димашты да бүкіл әлемді аралап жүрген, жерді аралап жүрген бала ғой, оның аман жүргені бүкіл қазақ халқының аналарының батасы деп ойлаймын мен. Соны барлық эфирге барған сайын міндетті түрде айтам, міне Динара сенің эфиріңді де пайдаланып отырып, барлық аналар мерекесінің қарсаңында барлық аналарға, барлық әжелерге, Димаштың тілеуін тілеп отырған бүкіл халыққа рахметімді айтқым келеді. Ол баланың аман есен жүріп, қазақтың осындай атын шығарып, үлкен жүкті абыроймен арқалап жүргені ең алдымен ата-аналарының, ата-әжелерінің, бүкіл халықтың берген батасының арқасы. Міне батаның салмағы деген осы. Бұның тағы бір сыры, менің ойымша, ол заманауи сөзбен айтқанда, ол сізде сепарация өтті, сізде ешқандай қызғаныш жоқ, сіз айтып отырсыз, Димаш елдің баласы. Тек қана менің балам емес, ол елдің баласы. Ол біздің табиғатымызға келмейді. Қазір кейін мүмкін сондай жағдайлар кездесетін шығар, бірақ мен мысалға дүниеге келгенде, мен туғанда, жаңа айттым ғой, Мадина апам Светлана деп атымды қойған кезде, мені атам мен әжеме берген. Бірінші немере ата мен әженің баласы. Сен өзіңді айтып отырсың. Сен де әжеңнің баласы болғансың. Света әжесінің баласы болған, Динарда мысалды. Бізде ол кәдімгі қазақы бір сондай тәрбиенің негізінде қалыптасып қалған сияқты. Бізде қазақта айтады, бала тапқаныңды бәлсінбе дейді, мақтанба дейді. Баланы мен таптым деп мақтанба дейді. Жаңа түскен келіндерге сөйтіп үлкен әжелеріміз айтып отыратын. Ең бірінші ол Алланың баласы. Алла өзі берді, өзінің қолында.
сондықтан менікі деп меншіктеме. Екіншіден, ол балаң жақсы болса бүкіл адамның баласы деп айтатын. Сол кішкентай кезімізден құлағымызда қалды біздің. Кейін енді Димаш танылып, бүкіл әлемге жаңағы аты шығып сөйтіп жатқан кезде Димаштың атасы былай деп айтқан еді: менің балам үйден бір үйдің баласы болып, бүкіл елдің баласы болып оралды ғой. Бір үйдің баласы болып шығып, бүкіл елдің баласы болып оралды ғой деп. Міне осы айтқан сөз одан сайын біздің жүрегімізге жазылды. Яғни бұл бір ғана отбасының, бір шаңырақтың ғана баласы емес, бүкіл елдің баласы, бүкіл қазақтың баласы деп, соны біз солай қабылдадық. Әрине оған қуанбасақ, ешқандай реніш жоқ. Кез келген ананың арманы ол менің балам тек қана менің ғана құшағымда отырған, менікі ғана болмасын, бүкіл елдікі болсын, бүкіл әлемге танымал болсын, бүкіл қазақтың атын шығаратын мықты болсын деген кез келген ананың арманы ғой. Сондықтан сондай балаларымыз көп болсын, орындалсын. Барлық жас келіндерге, жас аналарға осыны айтқым келеді: балаңызды әлемнің баласы болады, бүкіл халықтың баласы болады, бүкіл ұлттың баласы болады, адамзаттың баласы болады деп солай тәрбиелеңіздер. Сонда ғана баланың аясы кең болады, жүретін, тұратын, шығатын биігі мықты болады деп айтқым келеді. Сіз Димашқа еркіндік бердіңіз, сонда? Біз Қанат екеуміз кейде күліп айтамыз, біздің балалар нағыз жаңағы еркіндікте өсіп келе жатыр. Не жасаймын дейді, нені қалайды, қолымыздан келгенше жасап жатырмыз. Қатал ата-ана болған жоқсыз, Енді тәртіпсіздікке жібермейміз ғой, әрине. Кейде бір қатаңдықта көрсетуге жаңағы реті келіп қалып жатады. Бірақ жалпы өте қатты бұлай ондай жасаған жоқпыз. Себебі біздерге олай жасаған жоқ ата-аналарымыз. Бізге еркіндік берді. Біз қалаған мамандықтарымызды таңдадық, қалаған жаңағы өмірде жолымызды таптық. Бізде балаларға дәл сондай жасаймыз деп ойлаймыз өзіміз. Әрине, бірақ міндетті түрде қадағалау болу керек. Себебі бала деген ол әлі жас қой, көп нәрсенің ненің жақсы, ненің жаман екенін білмей қалуы мүмкін. Сондықтан жаман жолға бұрылып кетпесін деп, тек жақсы бағытқа қарай тәрбиелеуде кішкене қатаңдық көрсетіп қоюымыз керек шығар деп ойлаймын. Бірақ енді шүкір, балалар саналы, ақылды. Сондықтан бізге ешқандай қиындық әкелген жоқ. Аллаға шүкір, тек дендері сау, ғұмырлары ұзақ болсын, аман болсын деп қолымыздан келгенше сол балалардың жағдайын жасауға тырысамыз. Сіз Димаш басқа ұлттың қызын алады деп қорықпайсыз ба? Жоқ, қорықпаймын. Себебі оның алған тәрбиесі, жалпы бүкіл болмысы біздің ұлттық бағытымыздан кеткен жоқ. Сондықтан ата мен әженің, әке мен ананың жақсы қазақы отбасының тәрбиесін көріп өсті. Димаш қандай таңдау жасаса да біз қолдаймыз. Бірақ әрине өзінің елін, өзінің отанын, өзінің тілін сүйетін сондай бір жақсы жан кездессе екен деп армандаймыз. Ең бастысы адамдық қасиеті мықты болса болды. Жаман адам болмайды, жаман ұлт жоқ. Барлығы жақсы. Тек соның бойынан жақсылықты көре білу керек. Сондықтан Димаштың таңдауына біз әрине біз бәріміз қуанамыз, күтеміз, қуанамыз. Сіз Қанат аға екеуіңіз 32 жыл біргесіз. Осындай отбасы құру, осындай балаларды тәрбиелеу, осындай жетістікке жету құпиясы неде? Ең бірінші, екеуміздің бір-бірімізге деген сенімімізде шығар деп ойлаймын. Біздің арамызда ешқандай бір басқа ой жоқ, бір-бірімізге 100%, 200% қолдау көрсеттік, бір-бірімізді бағаладық, бір-бірімізге сенеміз. Соның нәтижесі ауызбіршілік. Біздің ойымыз бір жерден шығады.
кейде бір қызық ситуациялар болады. Қанат бірдеңені ойлап отырса, мен соны айтып отырам. Сосын ол таңғалады, мен жаңа ғана соны ойлап отыр едім, сен айтып отырсың деп. Керісінше, мен мынаны айтуым керек ау деп ойлаған нәрсеме, Қанат менің ойымды оқып қойғандай, бірден біз былай жасасақ деп сөйтіп айтып отырады. Бір толқындасыз. Бір толқындамыз, бір толқында бір-біріміздің, қазақта айтады ғой, ымы-жымы бір дейді. Ым-жымымыз бір. Екеуміз бір-бірімізді үнсіз айтпай-ақ түсінетін жағдайға келдік. Ол, білмеймін енді, мына 32 жыл деп айтып отырсың ғой, Динара жаңа. Сол 32 жылдың да жемісі болуы мүмкін. Соның нәтижесі болуы мүмкін. Сондықтан екеуміз жаңағы, не дейді, махаббат жан жаққа қарамайды, махаббат тек бір жаққа қарағанда дейді ма, сондай бір әдемі жаңағы сөз бар еді ғой. Соған қарағанда екеуміз бір жаққа қарадық. Бір бағытқа қарадық, бір нәрсені алдымызға мақсат қылып қойдық. Әрине, біздің ең жақсы отбасы болып кетуімізге ол біздің ата-аналарымыздың көмегі көп болды. Себебі біздің ата-аналарымыз, олардың бар тілегі тек екі жақта да, тек осы екеуі әдемі болып жүрсе, осы екеуі дұрыс болса, аман болса, балалары жақсы болса, міне осы тілекті ғана айтты. Негатив жоқ, я? Негатив жоқ, кетіп қалмай, сондай бір-бірімізге өкпелеп, ондай бізде болған жоқ. Әрине, кейде болады ғой, сен неге маған бетіп айтпадың, жаңа мен шаршап келгенде неге мынаны былай істемедің деген ұсақ түйек әңгімелер, әрине ол болады, отбасы болғасын. Бірақ бір-бірімізді жек көргізіп, бір-бірімізге қарсы онда еш нәрсе болмаған екен. Керемет. Ал мысалы негатив сыртынан келсе ше, сіздің отбасыңызға хейт, негатив, енді қазір әлеуметтік желілерде бәрі болады ғой. Қазір енді әлеуметтік желі деген мынау бір рахат болды ғой. Адамдар бәрі өзінің пікірін емін-еркін айта алады. Ұнаған нәрсе болса, ұнады деп айтады. Ұнамаса, ұнамағанын айтады. Тіпті кейде өте бір теріс пікірлер жазып жататын нәрселер болады. Бірақ ең бір қуанатынымыз біздің Димашқа деген халықтың көңілі керемет. Димашқа деген мыңдаған пікірдің ішінде бір жағымсыз пікір анда-санда бір кездесіп қалуы мүмкін, бірақ жалпы ондай пікір жоқ. Бірақ енді адам жақсы сөзге жан семіреді дейді. Адамның көңілі бір атым насыбайдан қалады деген сөз бар. Кейде бір ауырлау бір нәрсені естісек, жүрекке алып, уайымдап қалатын да жағдайымыз болады ғой, адам болғасын. Біздің үйде енді мен кішкене, әлде менің уақытым жоқ па, көп комментарий оқуға. Сіз білмейсіз? Мен мән бермеймін. Оқымаймын көп жағдайда. Шынымен әйел адам болғасын үйдің тұрмыс тіршілігі көп, жүгіріп жүреміз ғой. Ал кейде Қанат енді оқиды, оқып Димаш туралы, біздің отбасымыз туралы, балалар туралы жақсы пікір айтса, қуанып, кейде бір кішкене бір жаңағы жағымсыздау, ол тек қана отбасыға қатысты емес, жалпы кез келген ситуацияға байланысты, елге қатысты, елдегі болып жатқан бір жаңалықтарға қатысты жағымсыз пікірлерді оқып қалса, ол уайымдап қалады. Оның жүрегі нәзік, негізі өте нәзік. Ал мен кішкене білмеймін, бір шамалы иммунитет бар ма, қатаңдаумын ба, мүмкін. Сондықтан сіз оқысаңыз да ешқандай мән бермейсіз, иә? Мән берем әрине, бірақ мен оған қиналып, уайымдап, ондай жасамайды екенмін. Мен оқуым мүмкін, ішімде болуы мүмкін, бірақ қатты былай сыртқа білдіріп, ондай жасамаймын. Бір қалыпты, бала кезден өзімнің мінезім сондай, бір қалыпты.